Білмей әнәнді шабыттандыр жерінен. Деді. Қылышын сүйретті тағдырды. Теңелі ма? Теңелі деді. Біреу келді, найза бар емес пе? Соны алды. Сұқ деп тықты. Мұндан сұқ. Мұн жақтан фауқ деді. Спецэффект мықты ана киноларында бар ғой. Қан деген пышақты алды да мұндан тықты. Сұқ деген мұндан бір шықты. Сұқ. Фантан шықты. Ана киноға келіп айдалада кәріске жаның ашып кетті бар. Bir gecen oturdu. Sonunda da Cegay kandı. Ta Sırt 20 minut öldü ona batır var. Bir batır 20 minut öldürdü. Ana ekran aldı tutkan Любой bala men осындай батыр болғым келді деп айтады. Бізде қазақтың батырлары көп, Қабанбай атырларымыз 400 жекпе-жек жеңілмеген. 60-тан асқанша жекпе-жекке шыққан. Солар неғып көрсетпейді бізде кинода ұрпағымызға мен Қабанбай боламын дейтін батыр бар, бала бар ма қазір? Бөгенбай боламын. Бізде керемет батырларды бір оқпен өлтіріп тастайды ғой, бір оқпен. Біздің режиссерлар бір оқпен өлтіріп, аяп үлгере алмай қаласың. Жаның ашып үлгере алмай қалады. Переживать етіп үлгере алмай қаласың. Bir оқпен сыт. Тырың-тың-тың, тырың-тың-тың-тың, тырың-тың-тың-тың, тырың-тың-тың-тың дегенде аспанда бұлт көшіп жатады. Тырың-тың, тырың-тың-тың. Bir оқпен. Жалқыма 5-6 оқпен атсаңдар істеймін да құрсын. Бір ат душевкам бар, міне аталарың қалай өлген деп. Bir оқпен сықты. Мен таң қалам бар ғой. Неғып сөйтіп біз. Мен айтам да, режиссерларын мен айттым бір-екеуіне. Сендер керемет батырларымыз bir оқпен өлтіріп тастап не болды? Үстеріндегі темір сауыт не үшін арқалап жүр 60 килограмм. Кішкене бұлай логика ойланбайсыңдар ма бұлай? Оны ана шеберлер жасады ғой, сымнан неше түрлі құрастырып, үстіне киіп. Хотя 5-6 оқпен атпадыңдар ма десең? Неғып көрсетпейді кинода кән, батырларымызды кән. Ан жақтан жоңғарлар толтырып қойып, аяйма құрсын өзі жоқ қалықты. Аналар атқан кезде аталарымыз алғар екен. Оқ дегенде фық деп суырып тастап, фық деп суырып. Фық деп фық. Жоңғарларды өздеріне қарап, не? Bir емес екі емес. Біз өлмейтін қалықпыз. Керек сендерге мынау ма деп өздері фық. Мұнан жеме деп тұрсындар ма, мынандаймен бізде түші қойды деп издевать етіп тұрып қойшы. Қайтыңдар лучше. Ата башы жоқ қылып жібереміз деп. Шынымен де не деген батыр болған дейді ғой бізде. Bir оқпен өлтіріп тастайды.